Ассаламу алейкум, ардақты көрермен. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Әуелі әдеттегідей аңдатпаға шолу жасайық. Көкпекті елді мекенінің әкімі тұрғындардың бұзуына рұқсат бермеген жолды су тасқыны шайып кетті. Ал баспаналарына су кірген Сарытөбе ауылы халқының жағдайы қалай? Былтыр ғана салынған тас жолдардың сапасы неге сын көтермейді? Бұл туралы бүгінгі топтамада толығырақ. Болашаққа бағдар, рухани жаңғыру. Осындай атаумен елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жариялаған мақаласы облыс әкімдігінде қызу талқыланды. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Су тасқыны Сарытөбе ауылына апаратын жалғыз жолды бұзып кетті. Төтенше жағдайға алдын ала дайындалған жергілікті тұрғындар су арнасын ауылдан алшаға кету үшін аталмыш жолды өз қолдарымен бұзбақ болғанда жергілікті әкім соттаймын деп қорқытқан. Әкім қазуға рұқсатын бермеген жолды бүгін қызыл су жоқ қылды. Бұл аздай тұрғындардың баспаналарына кіріп, қауіпсіз жерге көшуге тура келген. 15 году просто вода пошла, пока не промыла дорогу. Сейчас опять будете профи, пока надо дома не войдет. Ғаламтор желісінде кең тараған мына өскөй түсірілімде Бұқаржа ауданына қарасты Сарытөбе ауылының халқы арнасынан асқан Нұраның суын ендалаға ағызу мақсатында жолды қазып жатқандығы жазылған. Алайда Көкпекті елді мекенінің әкімі жолды қазуға тыйым салып, алаңдайтын ештеңе жоқ екендігін айтып, көпшілікті сендірген көрінеді. Пишите акт, если вдруг будет потоп, вы будете выплачивать. Кто будет выплачивать? Кто? Мы сами сказали, никто не будет выплачивать. Тогда копаем. Говорят, арестовывать. Слыхали? Не дают нам спасать поселок и сами ничего не делают. Ни экскаватор не гонят, ничего. Бірақ бір тәулік ішінде су деңгейі көтеріліп, елді мекеннің бір қатар үйлеріне кіріп қатынайтын жалғыз жолды да бұзып кетіпті. Қар суы екі күннен бері тұрғындардың дегбірін қашыруда. Сарытөбе елді мекеніне апаратын мына жалғыз жолды су шайып кеткен. 120-ға жуық үйлері бар елді мекеннің тұрғындары қаламен мүлдем қатынай алмай отыр. Ал Нұра өзенінен келген мына судың қысымы мен мөлшері екі күннен бері азаяр емес. Қарқаралы ауданына қарасты Нүркен ауылының жағдайы да көңілге үрей ұялатып отыр. Мұндағы халыққа жаяулап жүрмек түгілі ауыр техника мен қатынаудың өзі қиындап кеткен. Сондай-ақ Матақ елді мекенінің жолдарында су басып жатқан көрінеді. Жалпы Қарағанды Қарқаралы бағыты бойынша басты жолдарда Нұраның суы жайлап жатыр. Алайда төтенше жағдайлар департаментінің мамандары Нүркен және Матақ ауылының су шайғандығын жоққа шығаруда. Төтеншеліктер мұндай ақпарат бізде тіркелмеді деп отыр. Ал Сарытөбе ауылының жолдарын бұзған су емес, төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері дейді. Баймырза өзенін тоғысқан жерінде су келуінің ұлғаюына байланысты Бұқаржа ауданының Гагарин ауылдық округінің Садовая ауылында су басу қаупі орын алды. Кенді мен жаңа ғана білдім штабтан бізде. Ондай ақпарат жоқ, біз Қарқаралымен байланыста отырмыз, ол жақта жоқ. Бірақ ол видеолардың қайдан шыққаны әлі белгісіз. Қарағанды Қарқаралы бағыты бойынша тас жолының бойынан су деңгейі асып кеткен, тіпті алапа техникалардың өз төтеп бере алмауда. Бұл күншылып қар ерігендегі су мөлшерінің төрттен бір бөлі ғана. Сарытөбедегі жолды кім бұзса да, ақиқаты бір, ауыл тұрғындары қатынайтын жалғыз жолдан айрылып отыр. Естеріңізге сала кетсек, биылғы көктемгі су тасқыны 5 адамның өмірін жалмап үлгерді. Ал күн сайын ауа температурасының көтерілуі тасқының қаупін әлі де болса күшейтіп отыр. Аяжан Ералықызы, Олжас Ғаббас, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал жолға шыққан жолаушы көлігімен бірге ағын суға кетті. Оқиға Қарқаралы ауданы Бүркітті ауылдық округі маңындағы Егіндібұлақ Қарқаралы тас жолында болған. Бұл жер Жәнібек елді мекені деп аталады. Ана жерге машина түсіп кетті. Редакциямызға жіберілген бейне жазбада көріп отырғандарыңыздай қызыл су тас жолды ортасынан қағайырған. Суға құлаған көліктің тек 20 сантиметр ғана көрініп тұр. Абырой болғанда көлік иесі Динаман, ол көліктің есігін ашып, суға секіріп, жағаға жүзіп шыққан көрінеді. Айта кету керек, тіпті оқиға орнында дабыл қағу белгілері де орнатылған. Алайда түнделетіп жолға шыққан жолаушы бұл жердің апатты жағдайда тұрғанын байқамаған болуы керек дейді жергілікті билік өкілдері. Жолды ар жағынан ескерту белгісі қойылды. Бер жағынан шебен үйіп
жолды жолып қойдық бер жағынан. Биік қып. И жағы ішкі істер бөлімінен патрульдік полиция кезекшілікте тұр автокөлікпен. Ал Қарағанды қаласындағы орталықтан тысқары жатқан көшелердегі жолдар ойылып, ортасына түсіп жатыр. Көктем шыға көрініп қалатын ойықтардың кесірінен көліктер сынса, жаяу жүргіншілер лай кешуге мәжбүр. Әр жылы жөндеуден өтетін тас жолдар қыс бітпей сыр беріп, күн жылынғанда сумен бірге шайылып кетеді екен. Толырақ тілшілер қатысын. Көктем шыға сапасы жолдарының салдарынан қала көшелерінің бойы шырық тесіліп лай батпақ қайналады. Майғұдықтағы 13-ші шағын аудандағы аялдама маңындағы жол көлік жүргізушілері үшін үлкен мәселеге айналып отыр. 31-ші автобустың жүргізушісі Алтынбек Ораловтың көлігі бүгін кезекті мәрте жол ортасындағы ойыққа түсіп кеткен. Тереңдігі жарты метрден асатын шұңқырға батқан көлігін Алтынбек 4 сағат бойы алысып әрең шығарыпты. Таңертең белгіленген бағытым бойынша жүріп келе жатқам. Кольцевая аялдамасына жақындап қалғанда бұзылып тұрған машинаны айналып өтемін деп шұңқырға тап болдым. Мұндай терең деп ойламадым. Енді көлігім сынды. Тозығы жеткен бұл жолдар осыдан бір жыл бұрын ғана жөндеуден өткен екен. 5 жылға деп салынып бір қысқа шыдамаған асфальттың зардабын көлік жүргізушілерімен қатар қарапайым халық тартып отыр. Ездить невозможно. У водителей руки к концу смены, это вы можете представить, как стиральная доска. Нужно делать, нужно не строить магазины, которых понатыкали в каждом микрорайоне, нужно делать дороги. Здесь невозможно. Это у нас просто налоги платим. За что мы платим налоги? Вот за вот эти ямы. Год прошел, и уже дороги нет здесь. Это вот, ну, некоторые автобусы вообще отказываются, они по прямой ездят. И правильно делают, это нам доставка некуда делать. 13-ші шағын аудандағы мына аялдаманың маңыз суға толып тұрғындар автобусқа жол ортасына мінуге мәжбүр. Әр көктемде қайталанатын бұл мәселелерді қанша айтсақ та құтыла алмадық дейді жергілікті тұрғындар. Жолдың жағдайы мынау өткен жылы құбыр жөндейміз деп одан сайын бүлдірді. Енді көктемде көше лаймен суға толып жүру мүмкін емес. Жолды жөндеп беріңіздер деп әкімшілікке айтқанбыз. Олар жазда жөндеген болды, бірақ сол жөндеген жолдардың түрі мынау. Адам түгілі автобустар жүре алмай жүр. Октябрь ауданына қарасты бұл көшелердің жағдайы жыл сайын жауапты мекемелерге айтылғанымен әкімшілік тарапы әр жылы орталық көшелерді жөндей береді деп налиды тұрғындар. Аталған мәселе бойынша қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне де хабарласқан едік. Ондағы көше жолдарына жауапты бөлім қандай да бір түсінік беруге асықпады. Погано, журналист Пунго, комментарий вынесет за вам. Вы мне извините, я нахожусь на выездном совещании. Меня не будет сегодня. Вы меня отвлекаете. Я же нахожусь не на своем рабочем месте. Отказывайтесь, да? Айта кетейік, қалалық әкімшілік тарабы ағымдағы жылы жөнделетін көше жолдарының тізімінде шығарып қойыпты. Өкінішке орай, бұл жылғы жоспарға да тысқары жатқан 13-ші шағын ауданның жолдары ембепті. Жанай Драмакен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Саяси жаңалықтарға көшейік. Еліміз саяси реформа мен экономикалық жаңғыру арқылы қайта түледі. Бәсекеге қабілетті елу елдің қатарына енген қазақ халқына рухани жаңғырудың кезегі келді. Осыған байланысты елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламасын ұсынып отыр. Еліміз жаңа тарихи кезеңге аяқ басқалы отырған уақытта жарияланған мақаланы талқылау мақсатында облыстық әкімдікте алқалы жиын болып өтті. Отырысқа қатысқан аймақ басшылығы мен зиялы қауым өкілдері жүктелген міндеттерді жүзеге асырудың жолдарын пысықтады. Алдымен облыс әкімі Ерлан Қошанов жиналғандарға елбасы ұсынған бағдарламаны таныстырды. Алты маңызды тармағы бар: алғы шарты, бәсекеге қабілеттілік, прагматизм, ұлттық бірегейлік, білімнің салтанат құруы, революциялық емес эволюциялық даму, сананың ашықтығы. Аталған алты ұстаным жай ғана бұқаралық сананы дамытудың құралы емес, рухты қайта жаңғыртудың, ұлттық ерекшелікті жаңа заманға бейімдеудің қағидасы. Алқалы жиынға қаламыздың ардагерлері, мәслихат депутаттары, мемлекеттік ұйымдардың жетекшілері және өнер саласындағы зиялы қауым өкілдері қатысты. Алғашқы болып сөз алған ақын Серік Ақсұңқарұлы рухани жаңғыруды қазақ халқы 26 жыл күткендігін айтты. Бүгінде экономикасы дамыған, іргетасы қаланған елімізге рухани жаңғырып, ұлт болу керек. Ал ұлтқа айналу үшін оның руханиятына, дәстүріне терең үңілу қажет. Ақынға ерекше әсер еткен осынау жолдау бір шумақ өлең шығаруға түрткі болды. Мен таңертең елбасының жаңа мақаласын оқығаннан кейін бір екі жылда өлең жазып едім. Соны оқып берейін. Сыған деген ұлыстың
көңіл неге тоқ екен? Ұлттық мемлекетте, ұлттық мәдениеті де, ұлттық әдебиетте жоқ екен. Қазақ деген нарекен ғой, нарекен. Ұлттық ұры мемлекеті, ұлттық тілі мәдениеті, ұлттық ұлы әдебиеті бар екен. Ол да бірақ көрінерсеге сар екен. Елімізге ие болайық. Сонымен қатар елбасы Нұрсұлтан Назарбаев аталмыш мақалада дәстүр мен рухани байлықты қалыптастыра отырып, еліміз ана тілі мен туған мәдениетін жаңғырту керектігіне тоқталады. Себебі қазақ халқының рухани байлығы мықты идеологияны қалыптастырады. Облысымыздағы Шешен Ингуш этномәдени бірлестігінің жетекшісі де айқын мақсатпен ғана біз бірлігімізді сақтай аламыз және діни экстремизмге қарсы қуатты тосқауыл бола аламыз деп айтып өтті. Родился и вырос в Казахстане. Менің ұлтым Шешен, Қазақстанда дүниеге келдім. Осы жердің суын ішіп, топырағын аунап өстім. Тау халқының қаны мен дәстүрі менің тегімде. Ал қазақ елінің салты, әдет-ғұрпы менің санам мен жүрегімде. Осындай рухпен өз балаларымды да тәрбиелеудемін. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы айтқандай, біз қазақстандықтар ұлтқа, ұлысқа бөлінбеуіміз керек және дамыған елдерге қарап, мықты тәжірибе жинақтауымыз қажет. Мақалада көтерілген мәселенің бірі қазақ тілін біртіндеп латын әліпбиіне көшіру жұмыстарын бастау керектігі. Яғни 2025 жылға іс қағаздар, мерзімді басылымдар, оқулықтар осының барлығы латын әліпбиімен басып шығарылады. Тағы бір мәселе туған жер бағдарламасын қолға алу, елімізге патриоттық сүйіспеншілікті қалыптастыру. Мақалада қамтылған прагматизм, туған елді сүю, туған елге туын тік деген бағыттарындағы жершілдік пен отанды сүюдің арасын елбасы ажыратып беріп отыр. Міне осыны санамыз бен сезінуіміз керек. Рушылдық денгейден ұлттық денгейге көтерілу міндетін жүктеп отыр. Жиын соңында облыс әкімі Ерлан Қошанов болашаққа бағдар рухани жаңғыру. Бағдарламасында көрсетілген жұмыстарды жүзеге асыруда бәріміз бірге бір жеңнен қол, бір жеңнен бас шығарып жұмыс жасауға шақырды. Және де аталмыш бағдарламаны әрбір қала тұрғындарына маңыздылығын түсіндіруді талап етті. Анар Қанатқызы, Олжас Ғаппас, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Күні кеше ғана жарияланған елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты үндеуі жер-жерде қызу талқыланып жатыр. Осы тұрғыда үндеуде көтерілген өзекті мәселелерге байланысты бізде әр сала мамандарының пікірін білген болатынбыз. Қарағанды мемлекеттік университетінің ұстазы саясаттанушы Дастан Көшірбаев елбасының бұл үндеуінің дәл уақытылы жолданғанын айтады. Себебі жаһандану кезеңде ұлт тұрақтылығын сақтап қалу үшін экономикамен қатар халықтың рухани санасына да жаңа үдеріс керек дейді. Жаңағы елбасының осындай идеясы, осы ұсынып отқан идеясын біздер 25 жыл бойы тостық десек болады. Себебі ел болу үшін бірінші кезекте жаңағындай рухани жаңғыруымыз, оның ішінде жаңағы рухани құндылықтарымызды көтеру, оларды дәріптеу, оларды бүгінгі заман талаптарына сәйкестендіру маңызды болмақ. Онсыз бірде бір мемлекет болашағын болжап арғай дами алмайды. Егер біз осы мәңгілік ел болатын болсақ, мәңгілік ел үшін ол өте маңызды. Елбасы кезекті үндеуінде көптен бері халық арасында талқыланып жүрген латын қарпіне көшіру мәселесінде айтып өтті. Онда біз бұл әліпбиге көшуге тәуелсіздік алғалы бері дайындалып келдік. Енді нақты іске кірісуіміз керек делінген. Біз бұл тақырып төңірегінде қарағандылық тіл мамандарында сөзге тартқан болатынбыз. Сан жылдық тәжірибесі бар тіл маманының ұстазы Бектұрсын Халиев латын қарпінің елімізге аларынан берері көп дейді. Латын әліпбиі бізге не береді? Латын әліпбиі жалпы мына түркітектес халықтардың барлығын басын ортақтастыратын жазу ретінде біз қабылдаймыз. Сосын мына қазақ тіліне тән дыбыстарды латын графикасымен бергенде де бізге жеңілірек болар еді. Әсіресе өзге ұлт өкілдері мына қазақ тілін үйренуде осы әліпбидің тиімді жақтарын айта кетуімізге болады. Сосын мына дүниенің төрт бұрышына сарыдай шашылып кеткен қазақ баласының басын біріктіретін бірден бір фактор ретінде де осы жазуды алуымызға болады. Елбасымыздың үндеуіне байланысты пікір білдірген қарағандылық саясат тіл саласының мамандары бұл рухани жаңғыру бастамасы жаһандық үдеріске төтеп беретін бірден бір батыл шешім екендігін айтады. Жанайдар Майкен, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Судья Юрий Пактың ісін қараудан бас тартты. Сотталушы мұғалімнің белгіленген жазасы өз күшінде қалатын болды. Ростовтық мамандардың фоноскопиялық сараптамасы бойынша прокурорлардың негіздемесімен сот қылмыстық істің шешімін шығарды. Айта кетейік, сот барысына Юрий Пактың өзі ғаламтор арқылы онлайн режимінде қатысты.
Исправительное учреждение. Я помогаю учителям, администрации. Юрий Пактың туысқандары, достары, әріптестері, оқушылар да сотқа келді. Олар бір сағат бойы сотталушымен скайп арқылы сөйлесуге мүмкіндік алды. Мұғалімнің жақындар аздаған уақытты жаппай пайдаланып қалуға тырысып, сотталушының хәлін білгенінің өзі оларға үлкен үміт пен сенімділік сыйлады. Юрий Пак өзінің шиеліскен тағдыр жайында да баяндап берді. Педагог түрмедегі достарымен арасында қарым-қатынасында жасырған жоқ, және олардан қолдау табатынында жеткізді. Олар қалжыңдап, учитель в законе деп лақап атты қойған. Қорғаушының істі қайта қарауға жіберу ұсынысын прокурорлар қабылдаған жоқ. Сот алқасы да прокурорларды қолдап, бұрынғы заңдық шешімді қалдыратын болды. Судебная коллегия. Сот алқасының шешімі үкімі бойынша Юрий Пактың ісін қайта қарау бойынша берілген ұсынысы қабылданбай, бұрынғы шешім сол күйінде қалдырылды. Шағымданушы 15 күннің ішінде облыстық сотқа қайта шағымдана алады. Пактың қорғаушысы мен әйелі өз ұстанымдарынан қайтпады. Істі соңына дейін жеткізбек. Қорғаушының айтуынша, прокурорлар ростовтық мамандардың сараптамасының мазмұнына емес, құжаттық рәсімдеріне келіспегендіктен қарамай отыр. Енді кассациялық сотқа шағымданбақ. Сондай-ақ, кезектіре тәуелсіз фоноскопиялық сараптаманы Мәскеуде жасауды жоспарлауда. Ал мұғалімнің өзі жасаған қателік үшін кешірім сұрап, қалған уақытын айыппұлмен өтеуге сотқа арызданбақ. Еске сала кетсек, физика пәнінің маманы өткен жылы жалған лаңкестік жасады деп айыпталған болатын. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандыда сот шешімі шыққанға дейін судьялар алқасы дауысқа салатын құпия бөлменің сыры ашылып қалды. Қала тұрғыны кезекті сот процесінен кейін заң бойынша жүргізілген іс материалдарын талап еткен. Бірақ облыстық сот оның қолына тиісті құжаттармен бірге құпия бөлмедегі видео жазбаларды да беріп жіберген екен. Жазбаларды мұқият көріп шыққан жауап беруші тарап өкілі сот шешіміне қатысты өрескел заң бұзушылықтарды анықтаған. Бұлыңғыр істегі бірқатар заң бұзушылықтарды анықтаған қала тұрғыны Елена Северина бұрынғы ішкі істер саласында қызмет атқарған екен. 2013 жылы Елена құқық қорғау саласынан кетіп бақилық болған жолдасының меншігінде болған бизнес кеңселеріне ие болып қалады. Атышулы сот істе дәл осы 9 қабатты үйдің астында орналасқан кеңсе бөлмелеріне қатысты басталған. 2016 года прокуратура имени Казабеби. Мен 2013 жылдан бері жолдасымнан қалған кенсе ғимаратын басқарып келе жатырмын. 2016 жылы осы кенсе орналасқан көп қабатты үйдің тұрғындары Қазбек би аудандық сотына аталған кенсені заңсыз пайдаланып отыр деген айыппен шағымданды. Бірақ сот барысында арызданушы тараптың өтініші қанағаттандырылмай, іс менің пайдама шешілді. 2016 жылдың 21 желтоқсан күні Қазбек би атындағы номері 2 аудандық сотта бірінші процесте шыққан шешімге байланысты апелляциялық сот өтеді. Бұл жолы арызданушы тараптың құқығын басқарушы компания өкілдері қорғап келген. Апелляциялық сотты қараған судья Жанна Егорова істі шағымданушы тараптың пайдасына шешіп берген. Заң саласында біршама тәжірибесі бар Елена Северина облыстық соттан аталмыш іске қатысты материалдарды сұратады. Сот процесінде бар шикілікте осы құжаттардағы видео жазбалардан анықталған. Суд номер 2 Казабебийского района. Заявлением прошу выдать мне... Заң бойынша сот процесінен кейін мен бүкіл іс материалдарын сұраттым. Құжаттармен қоса маған соттағы аудио-видео жазбалар берілді. Осы жазбаларды қарап отырып, мен судьялардың кеңесі бөлмесіндегі жағдайға көзім түсті. Екі жақ тыңдалғаннан кейін судьялар сол бөлмеге барып ақылдасуы керек. Бірақ видеода көрсетілгендей, үш судьяның біреуі бөлмеден шығып кеткен, қалған екеуі істе емес хатшылардың жұмысын талқылап отыр. Бұл өрескел заң бұзушылық. Құпия кеңес залдағы судьялардың жіберген заң бұзушылықтарына байланысты біз облыстық соттан да түсініктеме сұраған болатынбыз. Ол тарап аталған заң бұзушылықтардың бәрін жоққа шығарып отыр. Мы провели проверку служебную по данному факту. Біздің облыстық сот аталған іс бойынша қызметтік тексеру жұмыстарын жүргізді. Мұнда біз судьялардың құпия бөлмедегі әрекеттерінен ешқандай заң бұзушылық байқамадық. Себебі видеоны анықтап қарасаңыздар, судьялар 16:20-да процестен шығып, ақылдасу бөлмесіне кіреді де, тек 16:24-те ғана камераны қосқан. Демек олар оған дейін аталған іске байланысты кеңес өткізеді деген сөз. Заң бойынша бұл кеңесте не айтылғаны жарияланбайды. Облыстық соттың бұл жауабына қанағаттанбаған Елена Северина алдағы уақытта жоғарғы сотқа шағымданамын деп отыр. Жанайдар Майкен, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ата заңның 34-9 баптарында Конституцияда және мемлекетімізде белгіленген заңдарды әркімнің сақтауы міндетті деп көрсетілген. Көптеген азаматтар өз отбасынан бас тартқан, сондықтан отбасынан бас тартқан әкесінен, кей жағдайда анасынан да алимент өндіріледі. Заңда көрсетілгендей, азаматтардың табысының бір балаға 4-тен 1 бөлігі, 3 немесе одан көп балаға табысының жартысы төленеді. Октябрь аудандық прокуратурасы мен аудандық сот орындаушылар бөлімі және қалалық әлеуметтік жұмыспен қамту бөлімімен бірлесіп еңбек жәрменкесі өткізілді. Мұнда 42 борышкер қатысып, оның 12-сіне дереу жұмысқа тұруға жолдама берілді. Қалғандарына әрқайсының білім деңгейі мен қабілетіне орай кәсіп табу жолдары түсіндірілді. Сондай-ақ борышкерлердің тұрмыс жағдайлары мен мекен-жайлары анықталып, 5 адамға әкімшілік жаза тағайындалды. Сонымен қатар, алимент төлемейтіндерге байланысты рейд жұмыстары жүргізілді. Қоғамдық орындарда алимент төлемей заң бұзушылықтарға жол бергендердің суреттері, аты жөндері, мекен жайлары, қарыз сомалары көрсетіліп ілінген. Тәуірауданы бойынша барлығы 60 миллион теңгені құрайтын 3000 балаға қатысты 3832 атқарушы құжаты тіркелген болатын. Оның 7 миллион теңгені құрайтын 400 құжаты аяқталып, қазіргі таңда 34 миллион теңгені құрайтын 1820 құжат тіркеліп отыр. Оның жағындай жоғарыда айтқандай, оның тең жартысы алимент төлеуден жалтарушылар. Әдеттегідей спорт жаңалығымен тәмамдайық. Футболдан ел чемпионатының 6-шы туры жерлестеріміз үшін тең есеппен аяқталды. Шахтер мен Атырау командаларының арасындағы өткен кездесуде екі команда 3-3 есебімен тең тарқасты. Айта кетейік, ел біріншілігі басталғалы кеншілер командасы өз жанкүйерлерін әлі жеңіспен қуанта алмай келеді. Кездесудің алғашқы минуттарынан-ақ жерлестеріміз ойын дізгінін өз қолдарын алды. Сонымен қатар кеншілер командасы алғаш болып есеп ашты. 11-ші минутта Дәуренбек Тәжімбетов өзіне берілген мүмкіндікті ұтымды пайдаланып, қарсы топтың қақпасын бағындырған болатын. Дәуренбектің бұл соққысына алаң иелері 28-ші минутта қарымта жауап беріп, есепті бірде бірге жеткізді. Арада 2 минут өткен соң жерлестеріміз атыраулықтардың осал тұсын тауып, есеп көрсеткішінде алға шықты. Есеп 2-1. Кездесудің екінші бөлімінде ойын қыза түсті. Ойынның 78-ші минутында алаң иелері стандарттық айып тобын орындауға мүмкіндік алды. Осы берілген сәтті мүмкіндікті атыраулық ұжым ұтымды пайдаланып, нәтижесінде есеп 2-2-ге жетті. Сонымен қатар араға 2 минут салып, алаң иелері қарағандылық қақпашыны тағы да қапы қалдырды. Есеп 3-2. Ал ойынға қосылған қосымша минуттарда кеншілер ұжымы қарсыластарына қарымта жауап берді. Жас шабуылшы Оралхан Өміртаев алыстан дәл бағыттаған соққысы қарсылас топтың қақпасынан табылды. Осылайша кездесу 3-3 есебімен аяқталды. Всему научился. Подача в штрафную площадь. Даже вбрасывает там мяч. Габышев. Удар! 3-3! Шахтер командасының бас бапкерінің айтуынша, бұл ерекше әрі тартысты кездесу болған. Бұл кездесу өте тартысты өтті. Әрине ойыншылар барын салды. Қарсылас топта жақсы дайындықпен келген екен. Еңселерін түсірмей соңына дейін ойнаған ойыншыларыма алғысымды жеткіземін. Бірақ жалпы ойын нәтижелеріне көңілім толмайды. Енді бізге келесі ойынға дайындалудан басқа амал жоқ. Келесі кездесуде жақындап қалды. Келесі кездесуін жерлестеріміз өз алаңында сәуірдің 16-сында өткізетін болады. Бұл жолы Шахтер клубы қостанайлық тобылмен кездеседі. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бейсенбі күнінің басты жаңалықтарының ретіміне осындай болды. Қандай да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.